Сәлеметсіздер ме? 5-ші сынып дүниежүзі тарихы 490 тжб. Бірінші тапсырмада бізде берілген тұжырымдарды кезеңдерге сәйкес толтырыңыз дейді. Патшалық кезең, республикалық басқару кезең дейді. Бізде біріншісі билік ұрпақтан ұрпаққа берілді. Патша заңдар шығарып оралдың орындалуын бақылап отырды. Сенат басшылары патша отырды. 4 сенат жұмысын консулдар басқарды. 5 жоба халық жиналысын талқыланды. 6 заңдар сенат бекіткеннен кейін күшіне енген. 7 заңдар ережелерін реттеді. Яғни бұл жерге 1, 2, 3, 4 деп яғни жазып қою керек кезеңдерді. Біріншісі ол патшалық кезең болады. Билік ұрпақтан ұрпаққа берілді ол кезде. Екіншісі де патша, сенат патша таққа отырды. 3 те соған кіреді. 8 тоже соған кіреді. Кейін бізде республикалыққа бізде 4 кіреді, 5 кіреді, 6 кіреді, 7 кіреді. И 9. Келесі тапсырмада бізде берілген ұғымдарды анықтамасын сәйкестендіріп арнайы жауап кестесін толтырыңыз дейді. Ұғымдар мен анықтама берілген. Астына жауаптарын жазып қойды. Мен бірден жауаптарын 1-сі, 2А, 3В, 4Е, 5-ті, 6Ф деп бірден жауаптарын шығарып қоя салдым. Анық көрініп тұр деп ойдамын. 3-ші тапсырмада бізде ежелгі жазуға қатысы берілген тұжырымдардың дұрыс не бұрыстығын анықтап, астын сызып дәлел келтіріңіз дейді. Жазусыз адамзат өркениетті дами алмайды. Дұрыс, яғни жазусыз өйткені адамзаттың ешқандай дамуы жазусыз бола алмайды. Жалпы халықтардың, нәсілдердің, мемлекеттердің біріктірген нәрсе ол жазу болып табылады. Қалғандарын осылай толық жазып қойдым. Егер дұрыс көрінбей жатса кешірім сұраймын. Качествосын YouTube жеп қойып жатыр.